Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, бүгін көктемнің бірінші күні, бірінші наурыз. Бүкіл халықты құттықтаймын, әйтеуір қыстан аман шыққанымызға. Сөз өзіңізде, аға. Бауырларымыздар, ағайын тыңдарман қауымдар, мынау барлық нәрсе өзі бүгін енді қазақта ғана бар да, мынау жылды санау, барлық қуатты бәрін нәрсенің өзінің жоспарымен есептеу. Бұл енді біз енді мына Григориан бойынша бүгін наурыздың бірі ғой. Жалпы бүкіл мына уақыт немен басқарылады? Адамның да өзінің тағдыры бар. Ол қалай басқарылады? Бәрі айналып келгенде біз осы жаратылыстан үйренуіміз керек та, жаратылыста тұрып барлық сырды, сөйткені Құранда айтқан, сендердің жаратуларыңнан мына әлемді жаратқан әлдеқайда күрделі деген да. Енді қазір қарасаң, мынау енді күнменен есептеп тұрмыз, наурыз келді деп. Бірақ наурыз келді, көктем келді деп. Көктемнің келу келмеуі оның бәрі немен байланысты? Бұл енді мына мезгіл аймен байланысты. Айдың жағдайына біз тәуелдіміз. Ай, яғни суда жүзген кеме. Енді сол айдың жағдайы ол жұлдыздарға тәуелді мінекей. Сондықтан Құранды ескерткен Жүсіп сүресінде айтқан әкесіне, мен күн мен айдың 11 жұлдыздың маған сәжде жасаған көрдім дегенде, бұл 11 санменен бүкіл мынау хауанамыз жаратқан кезде 11 қабырғадан жаратқан адам атадан, яғни барлық ақыл ақтың негізі сол 11-мен байланысты. Сол сияқты соған қарсылық та 11-менен байланысты мінекей. Мына біздің шайтан дейміз, басқа деген осының бәрі 11 санмен байланысты. Осы біздің мен жарастықтың себебін білмеуімізден, жарпалық толық меңгермеуден қазір, мысалы, исламда арабты танушылар, жалпы исламды араб негізінде алушылар, олар мына хижраменен есептейді да, ол ай өзінше ол мезгіл уақыттап тұра алмайды бұл. Айдың құпиясы неде қазір? Айдың құпиясы ол мына кемеге бұрынғы жерден нәсілдерді мінгізіп ат. Біз қазір жаңа кеңіп бара жатырмыз, күн алға қарай кетіп бара жатыр, ай артқа қарай кетіп бара жатыр. Күннің біздің уақыттың неге ислам келгеннен кейін, Мұхаммед пайғамбар осы Құранды түсіріп бекіткеннен кейін енді ай тоқтады да кейін қарай кетіп барады. Қазір біз мысалы Григориан бойынша 1435 па, 37 жыл ма, сол жылға қарай кейін қарай кетіп барамыз. Міне сол бұрыстан осыдан 1437 жыл бұрынғы біз оқиғалармен кездесіп жатырмыз. Сөйтіп сөйтіп мына қиямет қайым деген осылай кете береді. Сөйтіп қанша осы адам атада қай уақытта мына Нұх пайғамбардың мысалы кемесі тоқтады, жатылыс болды. Соған дейін біз көп ненің бәрін меңгереміз, сонан кейін барып нүктесі қойылады мінекей. Әрі қарай енді қандай болады? Мен қиямет қайым дегеннің өзі осы қарап отырсаң ай мен күннен байланысты, бірақ осылардың бәрі жұлдыздарға бағынады. Уақыт қысқарып жатыр ма? Уақыт қысқарып жатыр. Хабар келді, уақыт қысқарды. Енді таң атады, күн батады. Адамдарда өз арпалыс басталады. Себебі біз уақыттың қысқарудың себебінің өзі, біз осы уақытқа дейін Алла Тағаладан мына Құранның үні көп жағдайда ғылымы тоқтап тұрды. Құранның ғылымын кезінде әл-Фараби атамыз бар. Пифагорды мына үйгенінен бастап біздің осы азиялық ғалымдар, ұлықбек бәрі, астрономия барлық осы ғылымды түсіріп Алла Тағаланың жерге паш етті, дәлелді. Сол ғылыммен бүкіл Европа осы уақытқа дейін өмір сүріп жатыр. Енді біз сол ғылымның біз оның бәрі қарсылықтарға айналып болғанда әлемде міне қуат өндірмейді, тек қуат пайдаланушы дағдарыс басталды мінекей. Енді біз қуаттың бәрін жеп жатырмыз күнделікті, өзімізден шығарып жатқан жоқпыз. Осыған жауап түсіп жатыр. Мұндай жағдай не қылды? Енді жарықтың, жарық пен күн мен түннің, жарықтың екеуінің мына теңесу үшін, яғни сол кезде біз мына жарығымыз қазір мына уақытымыз қысқарды. Яғни ол уақыттың түннің есебінен қысқарады. Түсіндің бе? Қазір түннің есебі, түнді қараңғы қысқарған сайын мына жарықта тез батады, күнде тез шығады мінекей. Бәрі уақыт жетпейді. Уақыт жетпейді. Осындай енді қысқара береді, кете береді. Енді тағы не болады? Мынандай қазір заман келді. Біз енді бізге хабарласушылар көп. Халық қанша дегенмен оянып жатыр.
Әсіресе мына әйелдер жақ ізденіп отыр, бірақ әйелдер жағы өзінің белгілі бір шегіне дейін қалады да, онан әрі қарай әйелдер ізденіп бұл мына елшілікті жалғастыра алмайды. Яғни қоғамды мына инновациялық түрде дамыта алмайды. Жаңадан ақпарат, жаңадан бір біздің қалыптасу, жаңадан бір қоғамдық әдет құрыптарды ол қалыптастырмайды. Бұның бәрін еркектерге берілген де, мен елшілерді еркектерден ғана тағайындадым деген. Енді оның себебі неге? Осыны бір жете үңіліп көрсек, әйелдер жаңа қазір оянып отыр, себебі неге? Өткенде айтып кеттік қой біз мына жүрек туралы. Жүрек үш түрлі болады деп. Мінекей. Жүрек мінекей, сұрақтар туып отыр. Иә, мінекей жүрек мынау қол. Жүрек мінекей мынау көз. Көз бұл екінші кезекте өмір. Мына адамда Шәкәрім атамызда үш өрш өмір бар дейді. Жүрек мынау ой сана. Бұл адамда енді соны үш кезеңге бөлінеді. Мынау деген біз мына ой сана зираттардың ішінде бір қағып қаратып қоямыз ғой айшықты. Мінекей ой сана. Осындай біз үш кезеңнен өзіміздің өміріміз тұрады және біздің өмірге үш рет келеміз. Ол Құранда тұр. Ей Раббым, мен екі өлтіріп, екі тірліктің осыдан шығар жол бар ма дейсің деп. Адамдардың айырмашылығын қайдан біледі? Кейбіреулер мінекей қазір қолмен келіп жатқандар бар. Мынау бірінші қазір жандар қолмен келген жүзіспен байланысты мінекей. Бұл іс әрекет. Біздің тағдырымыз. Қазіргі мынау бүкіл мынау бір өмірге бірінші келгендер, мынау қол іс, мынау өмірде не бар, сонымен ғана бағалайды. Тек қазір мысалы біздің ел билігіміздің де қазір қол басқарып тұр да, ел билігіміздің бәрі тек қана мынау дүниеге ғана байланып. Бірінші жүрек пе, бірінші ме? Бірінші жүрек мінекей. Қол дүниеге байланып тұр. Міне, қолдың әрекеті. Қол мен мойын. Енді Ибліс не істейді? Қол мына мойынды қолға байлау үшін қазір мында әйелдердің мойынды ашық тастау, көкірекке дейін ашу осының бәріне, бұл қол деген тағдыр, екі қол тағдыр. Осы тағдырымыз біз не істеп едік? Қазір мына орыстарменен кезінде мынандай осындай зұлымдық жасады, біз орыстарды біз қыруымыз керек, біз өйтуіміз керек, мына опталып ұстауымыз керек, өйтін осының бәрі неден пайда? Осы мінекей. Мына бірінші мына жүректің әрекеті. Бұнда енді бұнда дамушы ретінде жоқ, осымен қалады неге кетті. Олар тек дүние ісіне ғана байланады да, мына өнерге, білімге соған байланады. Бұл қолдың әрекеті. Бұл енді екінші, бұл енді қол немен байланысты? Тәуретпен байланысты. Тәуретпен міне қол, міне тәуретті Мұса пайғамбар қолыңды көтер, білегін ағарт дейді ғой. Ақ білек әйелдермен байланысты. Қазақта мұны ақ білек деген, мысалы әйелдердің ақ білегімен байланыстыны, біз сонда ғана біз мына екіншіге жалғанамыз. Міне өмір. Ақ білек болғанда. Иә, ақ білек болғанда. Екінші мынау ол көз. Көз деген немен байланысты ол? Көз мына баспен байланысты. Көз Інжіл. Ғиса пайғамбар айтқан, мен сендердің не ішіп, не жоққандарың бәрін біліп көріп тұрамын деген да. Сол көз осы көзді меңгерген, бұл қай уақытта мына Мұхаммед пайғамбарымыз Миғражға көтерілгеннен кейін оны Ақса неге мешітіне апарып, соны жоғарыға көтерілді ғой. Сол кезде ол жолда келе жатқандардың бәрін, керуеннің бәрін көрді мінекей. Көз осы жүрекпен байланысты. Яғни Мұхаммед пайғамбарымызда көзділікте болған мінекей. Яғни ол маңдай көздің ашылуы, ол қазір біздің айналысып жатқан осының бәрі мына көзбен байланысты. Көз енді не ол? Көз енді жындармен байланысты. Мынау әруақ, жаңағы бірінші мынау әруақпен байланысты. Қол міне әруақтан пайда боламыз мінекей. Бұл әруақпен байланысты. Әруақтан пайда боламыз. Қол тағдыр. Яғни қандай біз жаратылып болсын, біз тағдырды қайталаушымыз, тағдырдан пайда боламыз. Тағдырсыз адам өмірге келмейді. Мінекей, ол мінекей жүрек сол. Екінші мынау көз, бұл енді жындармен байланысты. Жын қуатын. Енді бұл жын қуаты көз тағда мына Ғиса пайғамбармен және ол немен байланысты? Тағда екіншіден мына Сүлеймен пайғамбармен басы. Өнер, білім, мінекей, осының бәрі қазір христиан әлемі, мысалы көз. Ана орыстарды қарасаң, көздері бадырайып не тұрады ғой. Біздерде ондай емес, біздің көздеріміз кіші оларға қарағанда. Көрдің бе? Осының өзі айтып тұр. Енді мынау жүрек ой сана. Мынау үшінші. Үшінші өмірге келу. Енді осы қалай болған? Мынау қолды меңгеру, қолдың тағдырменен келу ол бүкіл мына қазір европалық жұрттар. Екі ортада аралық орта топ, мінекей жүрек көз, мына 107 бұл мына арабтармен байланысты. Дінге келген кезде исламда көз. Иә, арабтармен байланысты. Арабтардан осы мына парсыларға ауысып сөйту керек те, ең соңғы
мына ой сана, мына үшінші рет мынау жеті санмен байланысты ой сана, бұл қазақтарда тұр. Мына. Біз ғана Яссауи бабамыздың мына ой сананы меңгеру, мына үшінші рет. Бұл осындай үшінші өмірді меңгеру, яғни жүрек. Енді осыдан бастап бұның енді негізі қаяқтан шығады енді? Ағжан Башанов ағамыз енді әл-фарабиді көп зерттеген екен да. Сол кітабында Абайдың үш бұрышы деген кәдімгі үш бұрышты алып, соны есептеп шығарыпты. Оны алған бірде бір, оны тексерген, оны әрі қарай жалғастырған бірде қазір философ ғалым жоқ қазақта. Абайдың үш бұрышы дейді. Яғни үш бұрыш деген не ол? Үш бұрыш деген енді қарайтын болса, мына осы үш жүрек, үш жүректің белгісі қазақ әйелдерінде бар қанында, ділдің. Бір адамда. Қазіргі я үш жүректің белгісі бар. Оны әйелде болады, ділде. Болуы мүмкін бе бәрі? Болғанда жоқ. Белгілі адам жете ала ма осы? Белгісі болады да, мысалы егерде өмірге мынау үшіншімен келгендерде, мына осындай неменен бала берсің Алла Тағала сана берсің Алла бер деген, мына саналы болып ғылымның дәні болып келу, мына ғылым дәні мінекей. Ондайлар қазақта 10 мыңған адам бар деді. Мына номадтық нәсіл мінекей. Өйткені олар мынаны да меңгеру оп оңай да, міне олар көзді қолды меңгереді. Керісінше мына демен бірінші аруақпен келгендер, олар мына көзге де қарсы, ой санаға да қарсы болады. Меңгеруге қарсылық тұр олардың жүректерінде. Енді осы мына үшіншімен келіп төменге түсіп кетуге болады. Адам кірлеген кезде сонда ең соңғы мынаған келіп тұрады қолға. Қол болып қаласын. Мінекей. Оны енді бұл жаңа Абайдың үш бұрышы, Мағжан атамыз есептегенде сол үш бұрыштың жаңа құпиясын, сырын ашылған. Ол үш бұрыш қайдан? Үш бұрыш енді ол тағдырмен байланысты. Біздің үш бұрыш неден пайда болады? Мен мына жақсы бір танысым бар еді, осы қарлысу деген мына компьютерден Алматыда өз маман программа, иә. Соң компьютерім кейде істемей соған баратын тұғым да. Соған барам, соны сұрайтын тұғым, әбеке мына көмектесші бер, осында жағдай болып қалды. Өзі аз ғой мамандар. Қазір көрсетемін мен. Сонан айтады, мақұл дейді да. Бір өзінде бір инженер бар екен. Олар енді бүкіл дегенің бәрін программа, осы гайдың барлық программын Қазақстан бойынша жасатқан жүрді. Сол айтады, мына жігіт дейді, мен түсіндіре алмай ақ қойдым дейді да, сен арасында әңгімелесеміз ғой. Сен осыған дейді исламды қазір өз неге осы ата дәстүрді сен түсіндірсең, мен бір жерге барып келейін, бол дейді да, сенің ешқандай неңе мен қарсылық жоқ істеп беремін деп күледі да. Мақұл дедім. Ана отырған кәдімгі көбінесе орысша сөйлейді, қазақ, бірақ енді инженер маман. Маған айтады да, специалист, маман ғой енді. Маған айтады да, маған дейді, сен анау шариғат, анау мынау ертегілермен басым қатырма дейді да. Сен маған мен өзім тілімде түсіндіріп бер деді. Мақұл дедім. Сосын жарайды дедім онда. Техника тілінде түсіндіріп бер дедім. Сосын айттым, мінекей, енді тек сен инженерсің, бәрін білесің. Мынандай неде бар, мынандай түр, мынандай сызықты бейне мінекей. Мынау енді бүкіл есептің жүйесі ғой енді. Мынау былайша Құранда хатте деп айтады деп. Ал жарайды. Енді мынау сіздің мына биіктік өмір жасыңыз дедім. Келісесіз бе? Мақұл дейді. Мынау енді сіздің мүмкіндігіңіз дедім де, беріп тұрған. Алла Тағаланың берген мүмкіндігі. Сол мүмкіндік сіздің мына 40-қа дейінгі мынау жасыңыздың неге? Осындай мына Абай атамыз айтқан кірпіш, сенде бір кірпіш неге тетігін тапта барғалан деген міне. Мүмкіндік берген мына жағы не дейді? Мына жағы енді сіз мүмкіндіктен өзің берген тағдырдан шығу. Егер де мына жағына, мына жерде сіз жанмен байланысты өзіңе жоспарды орындайсыз, сондықтан сіздің тәрбиеңіз дұрыс болмаса, сіз мынаған шығып кетесіз былай қарай. Мынаған дейін мінекей. Ол шет беріп қойған мінекей, мына үш бұрыш. Осыған дейін сізге мүмкіндік беріп қойған. Бұзықтық жаса, небір жындылық жаса, Алла Тағала бәрін рұқсат беріп қойған. Яғни, кіні мақұл дейді, мақұл енді соны. Онан кейін не болады дейді? Онан кейінден енді сізге 60-қа келдіңіз, міне 63-ке дейін. Мына екінші меже. Сіз осыған кейінге келдіңіз, бірақ дедім, енді сіздің сол 40-тан кейінгі мына жердегі істеге мынау тұрған көлеңкеңіз ғой, өзіңнен шыққан себеп. Сол келіп мынаған кеп орналасады деді міне. Былай келіп тұрады. Келісесіз ба? Иә, келісемін. Сонда қарсылық деген бүкіл кедергі бәрі осыдан пайда болады. Өйткені 40-қа дейін істеген сенің бар айтқан сөзің,
Мысалы айтады ғой, қазақта 90 аузын тобықтай түйіні бар дейді. Яғни 90 рет бір жаман боғауыз айтсаң, ол бір нүкте боп түйін болады. Қаралық. Қаралық деген сол. Тағы 90-ға жеткен кезде екінші болады. Сөйтіп көбейте бересің, мынаны толтырасың. Ісіңмен, қылығыңмен мынаны толтыр. Ең сол ең алдың. Алдың қаралығың сенің алдыңнан шығатын жерден. 60-та. Ондай егер соны сен меңгере алмайсаң, 60-та сен мынаны таусасың енді мына жинаған жаныңды. Сен 40-қа дейін берген Алланың нұрын, мына жерде берген нұры ғой. Кәпірлер Алланың нұрын көшіруге тырысады, сонда да Алла нұрын тамамдайды деген. Міне, саған кірпішке Алла нұрын тамамдайды. Кірпіш нұр. Сен таусасың да сосын 60-та өмірің өтеді. Мақұл дейді ал маған. Егер де дейді, мақұл, егер де мен не қылмасам дейді, мен енді тәрбие әкешем, жақсы өмір сүрсем, бәрін оқысам, сол мен, сол ондай болса қалай болады дейді. Онда сіз мінекей Абай атамыз айтқан жасымда ғылым бар, ескермен пайда. Мінекей сіз осы кірпішті меңгердіңіз, нұрын алдыңыз. Мына жеріңіз сізде жарық болып қалды. Бұған Алланың беретін несі? Бұған да сен қаралың Алла нұр береді ғой қосын. Осы қуат келіп сізге алдыңызға алып тұрады деген. Міне көрдіңіз ба? Алдыңызға келіп сіздің өміріңіз нұрланады. Яғни баланы 2 жасқа дейін емізу керек, 40 деген ақыл тілет, ақылын жұмсам азап беремін деген. Мынау тұрған сенің ақылың болады енді. Ақыл қып Алла береді міне саған. Сол ақылың жұмсайсыз, сіздің өміріңіз жақсы болады әрі қарай. Кетеді. Жақсы дейді, енді мен сол ақылым жұмсап, мынаған дейін жеттім дейді. Сонда мынау қайда қалады дейді, мен кірпіш болуым керек. Міне бұл да сіздің кірпішіңіз, бұл тағы үстіне кеп қаланы мінекей мына жерге кеп. Сіздің өмір жасыңыз солай мінекей ұзара береді. Өзіңде тағдырың тұр. Осылай болса, бір кезде тұрып айтады, сендер дейді, осын дейді, мына имамдар неге бізге осылай түсіндірмейді дейді да. Әкел дейді, мен сол кезде екі кітап ұстап шығарған, әкел дейді де, қайда сіз енді қазақша білмейсіз, оқымайсыз. Балам оқиды, мен мынаны алып қоямын дейді да. Қараған жоқ, екі кітап бірден сатып алды. Ана инженер. Келсем жаңа кеп күледі, не болды десең, көндіріп қойыпсыз ғой. Мінекей, міне қатты мен енді бұның пирамида деген осы жүйемен салынған. Мына біздің пирамида деген төрт пирамида тұр ғой. Осының мына есебі мына А, Б, С деген мынандай бос кеңістік толтыру, мына пирамида осымен салдырған. Бұл жерде пирамида немен есептеу? Ана ішіне кірпішпен есептеу керек та. Ана үш бұрыштары.